Ақтөбеде Елек өзенінің жағасындағы бұта арасынан екі жігіттің мәйіті табылды. Прокурорлардың мәліметінше екеуін де қинап өлтірген. Олар 27 және 31 жастағы қала тұрғындары екені анықталды. Сот медициналық сараптама тағайындалған. Қазір тергеп тексеру амалдары жүріп жатыр. Күдікті ретінде 9 адам ұсталды. Көрсетілген мекенжай бойынша бұталардың арасынан 1991 жылы туылған Көшкенбаевтың және 1995 жылы туылған Төлеевтің зорлық пен өлім белгілері бар мәйіттері табылды. Аталған дерек байланысты Алматы ауданының номер 3-ші қалалық полиция бөлімімен қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші тармағының 2-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды.